Енді шымкенттіктер жаңа халыққа қызмет көрсету орталығында жүргізуші куәлігіне емтихан тапсыралады. Асар 2 шағын ауданында орналасқан ғимаратта алғашқы болып емтихан тапсырушылардың бірі Айбол Қонысбек. Айта кетейік, мұнда теориялық емтихан дүйсенбіден жұмаға дейін сағат 9:00 мен 18:00 аралығында қабылданады. Жалпы бұл соң жақын ашылды дегеннен кейін осы соңға келдік. Халық аз, и адам аз болғаннан кейін, көп күтпейтін болғаннан кейін осы соңға келдік. Бүгін тапсырдым, дайындығым аз болды. Жалпы тағы кішкене дайындалу керек еді маған. Бұйырса, 1-2 күн тағы да дайындалып, қайтып, екінші попыткамен тапсырып көремін. Асар 2 шағын ауданында орналасқан орталықта автокөлік құралының тіркеуін және қайта тіркеуін жүргізуге, сонымен қатар жүргізуші куәлігін ауыстыруға да болады. Заманауи ғимаратта жүргізуші куәлігін алу үшін медициналық тексеруден өту мүмкіндігі де қарастырылған. Төле би сауда орталығында Асар 2 12 Б адресінде біз орналасқанбыз. Бізге келген клиент алдын ала өзінің брондайды. Брондап келген соң бізден талон алып, медициналық орталығынан өтіп, емтихан теориялық емтихан тапсыру бөлмесіне кіреді. Яғни ол жерде 40 сұрақ беріледі. 40 сұрақтың 32 сұрағын белгілеп шықса өтеді. Өткен соң бізде автодром алдағы уақытта ашылайын деп жатыр. Алдағы уақытта ашылады автодром. Ескерте кетейік, жүргізуші куәлігін алу үшін практикалық емтиханды әзірге Достық шағын ауданы мен Ташкент айналма жолында орналасқан халыққа қызмет көрсету орталығында тапсыруға болады.